жүректе, әр әулетте, еліміздің түкпір-түкпірінде орналатын әндер бүгін Астананың төрінде шырқалады. Армысыздар, ақ бантикпен мектеп бітіріп, бақыт құшағында шаңырақ құрып, қайдасың мен бала тербеткен отандастар. Қазақ музыкасының қорын байытып, қазақ даласын әнімен тербеткен Арда ұл, Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығына арналған ән кешіне қош келдіңіздер. Алаштың маңдайына бақ боп кеткен ұлы композитордың әндерімен бірнеше ұрпақ өсіп жетілді. Біздің елде Шәмшінің әндерінен жиі орналатын бірде-бір туынды жоқ шығар. Концерт ұйымдастырған кезде шымылдық ашар алғашқы әнді таңдау қиынның қиыны. Ал бүгінгі концертіміздің шымылдығын ашатын алғашқы әнді халқымыздың өзі таңдаған болатын. Кеңінен танымал болған Шәмші ағамыздың алғашқы әні «Ақ маңдайлым». Сахнада Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Айгүл Ниязова. Көктемінде, алдымын олар бар.
ұшын жаралғанша, тұл ұшын қайран сол сыр сұлу қайдасы. Армысыздар, ардақты ағайын, бүгін қандай тамаша кеш. Біз бүгін әрі көрумен, әрі жүргізуші ретінде жұмыс жүретқан жайымыз бар. Әсте біз сахнада тұратымыз, ал дәл қазір осы керемет залдың нақ ортасында көрумендердің ыстығы қыласын сезіне әсем әуендердің толқынында тербелудеміз. Иә, Азамат, өте дәл айтып тұрсың, мен де ерекше сезімдемін. Бала күнімізден бәрімізге таныс композитор Шәмші Қалдаяқовтың ән кешін жүргізу мен үшін үлкен мәртебе. Әрине, дәл осындай керемет кеште халықтың сүйіп тыңдайтын әндерін сахнадан жеткізу, орындау, айту әрбір ән үшін баға жетпес бақыт. Ақтың даласын тербетемін мен. Достым
арыстан болып тұрған. Бүгін әсір әлі бір әбей тұрған. Ұлы отырарда шәм шығандай ақып тұрған деп әзілдіп тұрған. Жаратушыдан берілетін дарын дән сияқты. Егер құнарлы топыраққа түссе, жайқалып өсіп жеміс береді. Осы шағынан келгенде Шәмшінің жолы болды. Ол жастайынан жаны әнге құмар ортада, өнерлі отбасында өсті. Алғашқы әндерді, саздарды, ол өзінің ерекше дарында ата-анасынан естіген. Оның әкесі саусағынан бал тамған ұста болатын, музыкалық аспаптарда ойнап, азда өлең жазатын, анасы ән айтатын. Бала Шәмшінің ән шығаруға деген құмарын оятқан осы кісілер. Жас талантты қолдаған жандардың бірі аты аңызға айналған Жамал Омарова еді. Алматы консерваториясында білім алып жүрген шағында жазған «Қайықта» әнін Шәмші танымал әншіге көрсетуге бел буған сәтке дейін чемоданының түбінде бір жылдай уақыт сақтаған. Ән Жамал Омароваға ұнағаны соншалық, ол оны радиодан орындайды. Сол сәттен бастап бұл әнді барша халық сүйсіне шырқай бастайды. Атақты әнші композиторға өзінің аналық қамқорлығын да аямады. Тіпті үйсіз-күйсіз қиналып жүрген сәттерінде де өз үйіне тұрғызғаны да бар. Шәмші Ақмаңдайлым әнінің алғашқы орындаушысы Роза Бағланова жайлы әрдайым ерекше ілтипатпен айтушы еді. Ол оны әпке дейтін. Ал Роза Бағланова болса, оның әндерін әлемнің 25 елінде орындап жүрді. Қай елде болмасын, бұл әндер әркімге де жақын әрі түсінікті еді. Жердің қай шетінде болмасын, қыз жүрегі шексіз сүйіспеншілікпен жазылған ән мәтінін бірден ұғары анық. Сен мөлдірсің еркем, тау бұлағындай. Шынарым ай, сен
Олежан, Шәмші ағамыздың әнін жаттап өскен әрбір адам география пәнінің емтиханын 5-ке тапсыратыны сөзсіз. Қызық екен, сонда Шәмші әндерінің географияға қандай қатысы бар? Өйткені Шәмші ағамыздың өміріне көз жүгіртсек, ол кісі көп сапар шеккен, сапарда көп болған. Барған жердің тамылжыған табиғатынан, халықтың ыстық ықыласынан, айтылған аңыз әңгімелерден шабыттанып, алғыс ретінде Шәмші ағамыз ән орнап кеткен ғой. Енді түсіндім. Мысалы, отырардағы той, теріс кей, мойын құмда, дұрыс қой. Шалқар көлі, кел Бурабайға, тамды аруы, тіпті фосфорлы жамбыл деген әні бар. Осы әндердің ішіндегі ең танымалы... Әрине ол Арыс жағасында, нағыз жақұт заман мен адам талғамайтын керемет туынды. Қошеметтеріңіз кеш, Ютуба. Сәлем, қыздар. Сәлем. Негізі, біз кеш Ютубын баяғыдан танимыз. Шынымды айтсам, қыздар, біраз өзгеріпсіңдер. Балауса қыз едің бір кезде, шашынақ бантик байлаған. Жігіттер, қызық екенсіңдер. Енді уақыт болса, зымырап өтіп бара жатыр. Жылдар өмірдің өзенімен, ағады кезегімен, дегендей. Оны қойшы, негізі осы сәтті пайдалана отырып, сіздерге деген ғашықтық сезімімізді білдіргіміз келіп тұр. Сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Жігіттер, егер сіздер бізді
сыр бойында күткен болсаңыздар, біздер сіздерді арыстың жағасында күттік қой. Кешікпей келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Өкінішке орай қазір басымыз бос емес. Эх, жібіңіздің ғой нәзік үміттің. Енді ренжімеңдер жігіттер, сіздерге де бәрінен де ең сұлу деген арулар кездеседі деген үміттеміз. Онда іздейміз. Сахнада Ринго тобы! Жаз гүлінде жайнаған мазатыдай жер су, аққу қаздар тойлаған айдан шалқар көл су. Өзгеден де ең сұлу, өмірлік дос ең сұлу. Өзім сүйіп ұнатқан бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Аспандағы күн сұлу, жаман қаққан жұлдызы, айлы кеште түн сұлу. Өзгеден де ең сұлу, өмірлік дос ең сұлу. Өзім сүйіп ұнатқан бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Жар сұлу, таңданарлы қараса, талай абзал бар сұлу. Өзгеден де ең сұлу, өмірлік дос ең сұлу. Өзім сүйіп ұнатқан бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Бәрінен де ең сұлу қызымыз бізге қарамай қойды ғой, жігіттер. Қыз қылығымен деген еркелік деп қабылдап, сына сөкпеңіздер. Атына заты сай ғой біздің ерке. Ақ ерке бүгін бізге қандай туындысын орындамақ? Ақ ерке, ақ жайық. Қошеметтеріңіз ерке Есмахан. Өзімсің жаным.
шашқанда айрылмас достығыңның айғағыма қос бұрымын жайықтың жағасында сен маған қымбаттым сен маған тіл қаттың өзіңсің жаным жаңғыртқан әнім каспийдің толқында Азамат, білесің бе, мен осы уақытқа дейін түсіне алмай жүрген бір нәрсе бар. Ол не нәрсе? Енді Шәмшідей талантты, дарынды жан неге композиторлар одағының мүшесі болмаған? Бұл сұраққа біздің Шәмші ағамыз әзілмен жауап берген. Құрманғазы атамызда өзімнің есімі берілген консерваторияны бітірмеген. Сондықтан талантқа дипломның ешқандай қажеті жоқ деп қолын бір сілтеген болу керек. Не деген ұтымды жауап. Ал анығында сол одақтың төрағасы Сыдық Мұхамеджанов және әйгілі Латиф Хамиди Шәмші Қалдаяқовты композиторлар одағына шақырған. Сол одаққа мүше өзінің әріптестері кез келген отырса тек Шәмші ағамыздың әндерін орындаған. Иә, өмір өзен қайда апарып соғарын білмейсің деген расау. Иә, одан гөрі ән тыңдайықшы.
чайник идет. Так, а вы почему не на ферме? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Жұмыс хабарындар. Хал, баке. Қал-қалай. Жақсы, рахмет. Жоспарды уақытынан бұрын орындаймыз. Бәрі келді. Онда перекур. Перекур? О, перекур қарашо. Айтпақшы, Шамшының жаңа әнін естідіңіз бе? Әрине. Онда бірге шырқап жіберейік. Жағалауда жасыл қорақ жалбырап, күн батады күн досылай балбырап, қызыл қамнан қызыл шоғлан нұр қылап, нұр қылап. Шәмші Қалдаяқов, бұл әннің бәрін шығарған сірә мен емес. Бір ғажап сәтте беймәлім жақтан құлағыма дайын әуен естіледі. Егер өзім жазатын болсам таңертеңнен отырып алып, күніне 10 ән жазып тастайым ба? Менің білуімше композитор жаратушы мен орындаушының арасындағы дәнекер адам-ау деп ағынан жарылды. Шәмші әннің әуеніне де, мәтініне де үлкен талап қоя білген. Көптеген ақындар оған өз өлеңдерін ұсынатын. Екі қалтасы үнемі шумақтар жазылған қағазға толы жүретін. Бірақ ол әннің бағына шатын сөздерді айнытпай танитын еді.
Қалдаяқов әндеріне қанат бітірген ақындардың қатарында Тұманбай Молдағалиев, Қадыр Мырзалы, Нұрсұлтан Әлімқұлов, тағы басқалар бар. Кезінде Абай өлеңдеріне де ән жазғанын көбісі біле бермейді. Кейбір сирек сәттерде Шәмшінің сезімін тек өз жанынан шыққан сөздер ғана сипаттайтын. Осы сәттердің куәсі ретінде сөзін де әуенін де өзі жазған бірер ән қалды. Соның бірі «Құшақ жайған қандай адам». Кешіміздің музыкамен әрлейтін Астана эстрада симфониялық оркестрі көркемдік жетекшісі Александр Аблаев, дирижер Александр Беляков. Вальс стилінде жазылған Шәмші ағамыздың әндері шетелдік тыңдарманның жүрегіне жол тауып жатты. Ал өзінің атақ-даңқы алыстағы Америка мен шалғайдағы Европаға жетті. Шәмшінің шығармашылығымен таныс болған, танып қана қоймай, жаны сүйіп тыңдаған адамдардың бірі Франция президенті Шарль де Голь еді.
шетелдік өнерсүйер қауымы Қалдаяқовты қазақтың Штраусы деп атап кеткен еді. Және осы батыс өнеріндегі вальсты қазақ топырағына, қазақ табиғатына жақындатып, тіпті ұлтымыздың төл өнері санатына қосып жіберген композитордың осынау әндері әрбір отбасындағы бақыттың, шаттықтың, қуаныштың серігіне айналды. Шәмшінің өмірі тек тарихи фактілерге ғана емес, аңыз әңгімелерге де толы. Соның бірі Сыған серенадасы әннің шығу тарихы, соған байланысты. Мұндай әнді жазуға не түрткі болды? Композитордың өмірінде қандай елеулі оқиғалар болды деген сұрақ туатыны рас. Бірақ біздің білетініміз композитор тұрған жерге Сығанның табыры келеді. Ешкімге ұқсамайтын, әуезді де еркін әндері біздің Шәмші таң қалдырып шабыт берген сыңайлы. Сығандар да Шәмшінің мандолинада ойнау өнеріне тәнті болған деседі. Осы бір қызықты аңыз бүтіндей пьесаның сценарийіне негіз болып, бірнеше жыл бойы еліміздің театр сахналарында аншлагпен жүріп жатыр. Ендеше қымбатты көрермен, сол бізді таң қалдырған Сыған серенадасы.
Қалықтасын, қайран басын.
Шәмшінің әнін білмейтін қазақ жоқ. Ол әндермен әр кім әр қалай танысады. Бірі радиодан естейді, ал бірі теледидардан көреді, енді бірі сахнада тыңдайды. Ал мен, Оляжан, бұл керемет әндерді ең алғаш анамнан естідім. Таңның атысы, күннің батысы, үйдің шаруасымен жүргенде анам ыңылдап осы керемет Шәмшағамыздың әндерін айтып жүретін. Ал мен мектептегі музыка пәнінің апайынан естідім. Аналар мейрамына концерт айындаған кезде біз ана туралы жырды хормен орындадық. Ендеше дәл қазір сахнаға шығып орындық көресің бе? Жоқ, Азамат. Қазір сахнаға шығатын біздің келесі қонақ. Қызығы осы концертке дейін оған Шәмші әнін орындаудың сәті түспепті. Call
қоштыма бір мені әйтеуір нұр құшты әйтеуір күлдеді көктемді Шәмшағамыз қаншама ән шығарса да өзінің әуелетіп әндеткенін көп адам көрмеген Оляжан. Ол кісі тек дос жаранның тума-туысының ортасында ғана әндеткен. Қоңыр дауысымен әуелетіп әндетіп бастаған кезде тыңдарманның барлығы сілтідей тынып тыңдап отырған. Енді Шәмші әндерінің құдіреті сонда. Әлі күнге дейін бір демде кірпік қақпастан тыңдаймыз. Содан болар, кез келген Қазақстан эстрада әншілерінің репертуарында Шәмші Қалдаяқовтың әні бар. Ендеше сондай әндерді жүрекпен айтып, жүрекке жеткізетін келесі топты қарсы алыңыздар. Thank you.
Шамшағамыздың бұл әні әр шаңырақтың тірегі, әр отбасының жүрегі аяулы ардақты аналарымызға арналды. Шамшы Қалдаяқов шаңырағының түтінін түтетіп, әулетінің ұйытқысы боп отырған шамшағамыздың екі ұлының анасы Жәмилә апамыз бүгін біздің ортамызда отыр. Қошемет көрсетіп қояйық ардақты ағайын. Ендеше қымбатты ханымдар мен мырзалар, шамшағамыздың ошағын отын өшірмей, шалқар шабыт сыйлаған Жәмилә апамызға бүкіл қазақстандықтардың атынан гүл шоғын табыс етуді рұқсат етіңіздер. Музыка.
айғағын тайбасар демекші, бүгінде Шәмші ағамыздың екі ұлы да немерелері де өнер жолында жүр. Олай болса, осындай мерекелік кеште біз сіздерді сахна төрінен көргіміз келеді. Қошемет көрсет қояйық. Әбілқасым Шәмшіұлы және Мұхтар Шәмшіұлы қалдай ағасын. Қасым мырза, Мұхтар мырза, ескекті сіздердің қолдарыңызға бердік. Енді мына бізді музыканың айдынында тербейсіздер деген үміттеміз. Бүгінгі ән кешімізді Шәмші ағамыздың қайықта әні жалғастырады. Орындайтындар Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Гүлзат Дауырбаева және КСРО халық әртісі Бибігүл Төлегенова. Қалғартысы Бибігүл Төлегенова. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Астана опера театрының солисі Гүлзат Дауырбаева. Рояльда Әбілқасым Қалдаяғов. Оркестрдің дирижері Мұхтар Қалдаяғов.
рахмет. Бүгін әдемі қасына күні мерекесі. Барлықтарымыз сіздермен осы шаңырақта бас қосып отырғанымызға өзімізді өте бақыттымы деп санаймыз. Және де осында мерекелі күні біздің Шәкеңнің әдемі ән кеші өтіп жатқаны әрине бұл той үстіне той деп санауға болады. Сондықтан айналайындар, қазақ түрі болса қалдаяқтың аты өшпейді, соған мен кәміл сенемін. Рахмет. Шәмші Қалдаяқов ешқашан марапат пен атаққа құмар болған адам емес. Шығармашылығының шыңы ол халықтың ықыласы мен махаббаты еді. Бірде Шәмші, мен онсыз да халық әртісімін. Мен үшін кез келген қазақтың есігі айқара ашық деп марқайыпты. Ел оны тек тамаша әндер үшін емес, ақ көңіл мінезі, қарапайымдылығы мен жомарттылығы үшін жақсы көріп сыйлаған. Нағыз өнер адамы еркін болу керек. Осы бір рухтың, ойдың, шабыттың еркіндігін оның әндерінен табасың. Жерге, елге, анаға, ару қызға, өмірге деген махаббаты жүрекке сүйіспеншілік орнатады. Өйткені ол адам жанының, қазақ жанының әуені ғой, тұнып тұрған. Шәмші әндері уақытқа да, шекараға да бағынбайды. Ол қалдырған мұрадан жасарып жаңғырып, өрге ұмтылып, өркениеттеніп жатқан қазақ қауымы қай керегінде тауып алады. Іңгіліп туылған әр сәби күн ертең Шәмшінің ән әлеміне қадам басады. Намысын бермеген қазағым мықты ғой. Менің елім, гүлім болып, егілемін, жырың болып, төгілемін елім, туған жерім менің Қазақстаным. Қазақстан Республикасы әнұраны авторлары, музыкасын жазған Шәмші Қалдаяқов, мәтінін жазған Жұмекен Нәжімеденов және елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев. Бақыт құшағында тербелген менің Қазақстаным қашанда бірлік пен берекенің отаны болғай. Жасай бер Шәмшені, жасай бер Қазақ елі.